Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін міне қалаулым интервью бағдарламасында кезекті санын бастайын деп отырмыз. Хош келдіңіздер. Бүгінгі біздің қонағымыз қалаулымның қатысушысы, екінші маусымның қатысушысы Азиз. Азиз, хош келдің. Қалың қалай? Хош көрді. Жақсы, бәрі өздеріңіз қалайсыздар? Ақырындап жүріп жатқан. Өзіңде не жаңалық? Жаңалық жоқ, сол жұмыс, үй, тіршілік. Өздеріңізде қалайсыздар жалпы? Бізде де осы түсірілімдер, интервьюға хош келдің деймін. Жалпы интервьюді әдеттегідей дәстүрлі бір сұрақтан бастайым. Сен кімсің деген? Азизді кім? Азиз кім жалпы? Өзің жауап бер. Кім дегенде мен Азиз қарапайым адаммын. Ондай өмірде ешқандай қатты өзгеріс болған жоқ. Өзімді жұлдыз деп санамаймын да. Көбісі айтады, жұлдыз болып кетіпсің ғой. Бар қатысушылардың арасында да екінші маусым айтатындар жұлдыз болып кетіпті, ешкіммен араласпайды деп. Шынымен ешкіммен араласпаймын. Екінші сын ешкіммен араласпаймын дегенде өзі Зорбаймен, Парасатпен, Бутямен араласамын, қыздарда Наргизамен араласамын, қалған ешкіммен араласпаймын. Енді былай-былай естіп қаласың әңгімелерден, жұлдыз болып кетіпті, өзінше болып кетіпті деген. Бірақ мен өзім ондайды санамаймын. Енді өздері тартылмаған адамдарға мен барып, алдарына барып, мен дос қылыңдаршы деп айтпаймын ғой. Хабарласатын адам хабарласады. Мен де анда-санда жазып тұрамын, былай қатты ешкіммен араласпаймын өзімді. Қарапайым адаммын, жұлдыз емеспін, жұмыс істеп жүрген. Сондай бір. Негізі сұрағым мамандық бойынша, Азиз. Қандай мамандық бітірдің? Менде средний дейді ғой. Иә. Колледж. Біреуі колледж финанс, біреуі шахтаның оқуы. Біреуі шахтаның оқуы, біреуі қаржыгерлік. Бірақ екеуі де сенің мамандығың емес. Емес, иә. Қазіргі таңда сен. Енді мамандығым емес дегенде, бірінші мамандықты бітірген кезде жұмыс істемедім, өйткені мен бірінші мамандықты оқып жатқан кезде қаржыгерді мен бір андай не болды да анам келіп осылай ұйықтап жатқан кезде қойшы мен сабаққа бармаймын енді жассың ғой ол кезде балалармен қыдырып қаласың анда барып қаласың мында барып қаласың сол ұйықтап жатқан кезде анам келеді да әй балам дейді енді ар жақтан куратор дейді ғой звондап уже айтады да ұлыңыз осындай осындай деп жұмыс істейсің ба сабақ оқисың ба дейді көп ойланған жоқпын жұмыс істеймін дедім ол кезде мен 17-темін 18-ге енді толайын деп жатсың 18-ге бір 15 күн қалғанда ол желтоқсан айында сонымен жұмыс істеймін дедім сонымен 17 жасымда шахтаға тұрдым содан бері 7 жыл ма сонда істеп келдім содан кейін сол шахтада жұмыс істегеннен кейін оқуға түстім шахтаның оқуына бірақ ол мамандықпен де жұмыс істеген жоқпын өйткені шахта деген мен бойдақпын қазір былай енді мен шахтаға түскеннен кейін үлкен нелерді көресің ғой кісілерді шахтер деген ол негізі андай өте бір не сияқты ғой біздің пожарниктер сияқты өрт сөндірушілер сияқты сондай бір ауыр деп айтпаймын бірақ абыройлы жұмыс та жұмыс өзіме ұнайтын шахта коллектив та ұнайтын жұмысы да ұнайтын айлығы да жақсы бірақ былай ойландым ертең әйел аламын балам болады сол өмір бақи шахта жүріп қаламын ғой осыдан шыға алмай қаламын ғой деп одан қайта қазір бойдақ кезімде басқа салада көрейін өзімді қазір істеп жүрген қазір өзім дайындалып жүрген тренерство дейді ғой фитнес сол салада көрейін деп өзімді алматыға келдім бірақ шахтаның ақшасы жақсы болды иә айлығы өте жақсы айлығы жақсы болды осы шахтадан кетем деген шешім неден кейін қабылданды қандай жағдайдан кейін қалай айтсам болады мен вахтада істеп жүрдім 15 күн 15 күн істеймін 15 күн демаламын ол жақта мен 5 жыл істедім жаманайбат деген жер ол жақтан шығып кеттім шығып кеткенде өзім шығып кеттім анам білмейді үйге келемін неғып келдім дейді уақыттың ортасы 3-4 күн өткен неғып кел дейді мама отпуск деймін дейді 2 күн өтеді боғауызбен мама оятады алдап келгенмін ғой үйге сонда жұмыстан отпуск алып келдім деп жұмыстан шығып кетіп сонда 9 ай жұмыс жүрдім қайтып шахтаға тұрдым шахтаға тұрған кезде маған наставник миша деген наставник болады деді ойлағанмын ғой миша деген бір дәуір мужик шығар деп шахтаға түсем бір арық бір орыс мужик отыр енді сөйлестік мен наставнигім маған бәрін көрсетеді түсіндіреді қалай жұмыс істеу керек не істеу керек екенін енді сөйлесіп отырық осылай сұраймын енді орысша сұраймын ғой қанша жыл болды шахта жұмыс не нешедесің деймін 42-демін дейді қанша жыл болды шахта жұмыс істеп жүргенсің 22 жыл болды дейді нем бар нем бар 20 жастан бері нем бар десем қазір астында нем бар десем машинам бар айырылысқанмын балам бар дейді ата анаммен тұрамын дейді неғып ешқаққа шықпаған өмір көрмеген жұмыс үй рыбалкаға барады енді орыстардікі сол ғой рыбалкаға барады келеді соған қарап ойландым мен де ертең осылай отырамын қанша жұмыс істедім 20 жыл астында нем бар дым жоқ ешқаққа шықпағанмын ешнәрсе көрмегенмін өмір көрмегенмін деп
отырам ба дедім. Содан бастап ой кетті. Сол оймен екі жыл жүрдім ғой. Бір жағынан ата-анамды ойладым, бір жағынан ертең шахты деген қашан жабылады, кім біледі, ертең любой бір тас, любой бір не инвалидсің. Енді человеческий фактор дейді ғой, кетіп баратсың, бір мынандай тас түсті басына болды, кеттің, инвалидсің. Ондай жағдайлар болды ма сенің көзіңше? Мен көзімше, мен вахтада істеп жүрген кезде, мен бурильщигіме түскен тас. Көргем. Ондай случайлар көп болады. Сондықтан өзім шамалы сақтайын деп. Енді шахтада любой момент қой, өліп кету деген, инвалид болып қалу деген, өз-өзіне қарамасаң, если жүре берсең сандалып дейді. Былай жұмыс енді оңайда емес, қиында емес енді андай бір. Шахта деген кислородный голодание ғой, ауа жоқ астында. Өзі бір адамға бір мөлшерлі ауа қажет. Газ бірыңғай. Алматының ең густой туманы дейді ғой, қатты туманы. Шахтада сол газ болады да. Выхлоп бар. В общем, ол жақта шахтада жүре берсең, ауру сразу табасың, силикоз, тіс түседі, шаш, көз, давление деген, суставтарың кетеді. Неше түрлі нәрсе болады, бірақ оның бәрінен қорқа берсең, қорқа бересің. Сондықтан пока бойдақ кезінде кетіп қалайын деген ойым болды. Иә, жалақысы жақсы, бірақ дегенменен денсаулыққа келетін. Иә, өзі уақытымен сен істей берген сайын, жарайды жаңағы орыс айтып отыр, Миша деген 20 жыл істеді деп. Мен де бір шалмен істегем, 63 жасында пенсияға кетті, 43 жыл шахта жұмыс істеген. 43 жыл өзінің өмірін берген шахтаға. Сондықтан бұл менікі емес деп шештің, иә, сол сәтте. Қазіргі жұмысым өзіме ұнайды. Шахтадан көп табасың ба? Шахтадан көп таппаймын, енді бастап жатқаннан кейін көп таппаймын. Бірақ өкініш жоқ ешқандай. Өкініш жоқ. Жалпы, Азиз, бірден жұмысқа кірем деген талпынысың мен үшін енді түсінікті. Өйткені екеуміз бір шетінен алсақ тағдырласпыз. Отбасылық мәселеге көшсек, ата-анаң ажырасқан, иә? Сен қанша жаста болдың ата-анаңа ажырасқан кезде? Екіде ма? Нақты білмеймін, сондай бір. Бала кезімде ғой, бір екі-үште сондай бір. Екі-үште. Демек, қарындасың басқа әкеден ба? Жоқ. Бір әкеден. А қарындасың енді туған ба сонда? Иә, енді туған. Енді туған. Есіңде ме жалпы бұл енді кез келген бала үшін қиын дүние ғой, енді әке шешең қасыңда болып тұрған кезде бір сәтте әкең жоқ болып кетеді, не болды, қайда? Жоқ, ондай есімде жоқ. Мен қасымда әрдайым анам болатын, сосын атам болатын, папаның папасы. Атам болатын әрдайым. Әкеңнің әкесі. Иә, әрдайым қасымда болатын. Сосын нағашыларыма шүкіршілік, рахмет айтамын. Сосын нағашыларымның тәрбиесімен өстім ғой. Нағашыларымның тәрбиесімен өстім. Бірақ дегенменен жалғыз басты анаға, әсіресе Сатпаев қаласында, сен дүниеге келген жылы нағыз тоқырау заманы екіде болғанда сен, ол сол 2000 жылға дейін кәдімгі Қазақстанның енді аяғына тұруы ғой, кішкентай қалалар тұрмақ, үлкен қалаларды да өмірдің өзі қиындап кетті. Қаржы тапшылығын сезіндің бе жалпы өзің? Иә, үйде нанға ақша болмайтын уақыттар болатын. Мен пекарняға да жұмыс істедім, оқып жүріп. Стройкада да жұмыс істедім, анама көмектесейін деп. Ең бірінші алып келген жалақым ақша емес, нан болатын үйге. Қандай жұмыс жасадың? Пекарняда, грузчик болдым. Грузчик болдым. Агородта қаздым, стройкада да жұмыс істедім, ол шахтың алдында оқып жүрген кездерде. Сондай бір жұмыстарды істейтін. Маман қасында, мамам ет сататын базарда, қасына көмектесетін, ярмаркаға шығатын. Сондай енді әкенің жоғын сезінесің, бірақ анам ондай сездіртпетті. Бүкіл жағдайым жасап берді, не керек, не жеймін, не ішемін, не киемін, ондайды ойламайсың да. Өйткені бәрі болатын. Мен әкесі бар балалардан да жақсы өмір сүрдім деп айта аламын анамның арқасында. Бірақ енді анаңа бұл жағдайды жасау оңай түскен жоқ жалпы. Қандай қызметтер атқарды, не істеді? Енді мен анам 20 жыл базарда тұрған, ет сатқан, етпен айналысқан. Одан кейін денсаулығы жарамай, енді бетон бірыңғай суық, ауыр ет көтереді. Ананы көтереді, маны көтереді, уайым. Суықта тұрады, Сатпаев суық. Сондықтан қазір оның бәрі шығып жатыр, анам звондайды, балам ауырып жатырмын, астихан дұрыс болып жатырмын, нетіп жатырмын деп. Одан кейін офисіне жұмыс істеді, сөйтіп қазір, қазір Құдайға шүкір. Енді білмеймін, бір жағынан өкінемін кетіп қалған, енді анам жалғыз тастап кеттім, әкем де жоқ. Бірақ мен оны өзім андай болады, эгоистичность дейді ғой, бірақ мен ондай оймен кеткен жоқтым да, мен бір өзімді көрсетемін,
Мен дәлелдейм, және ертең қамқор болу үшін, ертең анамды қолыма алу үшін, маған қазір көтерілу керек деген сеніммен кеттім. Мен андай оймен кеттім да, шахты деген қашанға дейін өмір сүреді, мен басқа профессия жоқ менде. Мен басқа жақты көрмегем, сыртқа шығып көрмегем, шахты жарайды бір 10 жыл, 20 жыл өмір сүрер. Жабылып болады ол ертең. Бір нәрсе болады енді. Құдай сақтасын, жабылмай ақ қойсын шахты. Өмір сүре берсін, өйткені адамдар істеп жатыр қаншама. Бірақ жабылып қалса не болады? Жабылып, сондай оймен келдім да, болашақты ойладым да, жабылып қалса, или маған бір нәрсе болып қалса, мен анама кім қамқор болады ертең? Анам екі есе қиналып қалады ғой, мен например, там аяғыма тас түсіп кетті, или там тоқырт. Мен инвалид болып қалдым да, Құдай сақтасын. Мен андай абуза дейді ғой, наоборот, анама одан сайын бір не болып тұрамын да, мен қазір одан қайта, мен ішпеймін, мен шекпеймін. Мен милицияға түсіп жатқан жоқпын, қаңғырып жүрген жоқпын. Төбелесем, төбелесетін мен төбелесем, бірақ енді еркектік намыс жібермегеннен кейін төбелесесің. Бірақ ондай қуып жүрген жоқпын, көшеде ұйықтап жүрген жоқпын. Құдайға шүкір, оның тәрбием соған, анам тәрбиесі соған әкелді. Сондықтан мен Алматыға кетем деп шештім. Бірақ анам біраз қиналды, біраз көрді. Құдайға шүкір, алты ағасы бар. Ешқашан тастамаған мен қарындасын тастамаған мен анамды. Ең үлкен ағасы, одан кейінгі ағалары мен әкем сияқты болды да, бүкілі маған өзінің ақылын айтатын, тәрбиесін беретін. Иә, осы сұрақты қойғым келген, әкенің орнын саған сен үшін кім басты жалпы? Әкенің орнын маман, ең үлкен ағасы Мұрат деген. Маман ең үлкен ағасы, сол кісі басты орнын. Үнемі тәрбиеңе қадағалап, мысалы бір жеріңе сабаққа немесе шаруаға бірдеме жетіспей жатсаң, Мақсұт Көке деген екінші ағасы. Ешкімде оған компьютерді бізге беретін. Мен қарындасым бар оқып жатқан. Мен қарындасыма беретін. Ешкімде маман компьютер біздің үйде бар да, бірақ оның маман ағасы берген да. Жемейтін, не керек, не жейсің, не ішесің бәрін беретін, өздері беретін. Маман енді екі қыз, алты ағайынды ғой, бәрі көмегін беретін. Сөйтіп әкенің орнын басты дейсің, иә. Бірақ дегенменен есейе келе әкеңіз дейсің ғой. Жаңағы тағдырлас пыс дегенім, енді менің анамды кәдімгідей төртке бөлініп, әкенің орнына әке, шешенің орнына шеше болып, жалғыз отбасы асыраушы болғаннан кейін біраз жұмыстарды өзі де атқарды. Бұл әңгіме маған да түсінікті. Бірақ екеуміздің ең үлкен айырмашылығымыз, сен әкеңді іздеп табалатын едің, таптың да. Әкем қасымда тұрады ғой, бір қалада тұрады. Әрине. Есейдің міндетті түрде әкем қайда деген сұрақ келген шығар. Жоқ. Жоқ, әлде алдын біліп жүрдім бе екеуінің ажырасқанда? Қазір әкеме де тегізгім айтып келіп тұрған жоқ, просто енді жағдай былай ғой. Қалай айтсам болады, менің әкемде де қазір әйелі жоқ, менің мамамда да отчим дейді, ондай жоқ. Өйткені анам мен бізге қараймын деп өзінің өмірін бізге берді. Сондықтан өкінбеймін. Жоқ, өкініш туралы айтып тұрған жоқпын, бірақ кез келген балада қалыптасу кезінде міндетті түрде әкем қайда деген сұрақ туындайды. Ондай туындаған жоқ па? Енді жоқ адам, енді тірі адам тірі ғой, бірақ жоқ адам жоқ. Қалай айтсам болады. Бұл мәселені мысалы бізге көмектес, қайда жүрсің емес, әкем кім екен, қандай адам екен, білейін, көрейін, танысайын. Жоқ, мен әкемді білем, әкеме барып тұрам, амандасып тұрам, көшеде көреміз, амандасамыз, өзінің ақылын айтады. Сол түсінікті ғой, енді ең алғашқы кездесуің қалай болды? Мысалы, сен өзіңіздеп бардың ба, ол сені іздеп келді ме, балам ғой көрейін деген сияқты? Қалай болды? Бірінші мысалы, ес білгелі әкең? Мен іздеп барғанда, мен анам үнемі айтатын, әкелерім бар ғой, барындар үйлеріне, әжем бар ғой. Енді атам қайтыс болды ғой, бірақ атам үнемі қасымда болатын. Сол кісінің ең бірінші немересі болатын. Сосын анам айтатын, әкелерім бар ғой, әкелердің үйлеріне барықпайтындар, бар екендерін көрсетіндер, амандасықпайтындар, әкен ғой деп, сөйтіп бізді анамыз жіберетін үйіне. Анаң жібереді. Сондай... Жібереді, ал жақтан сендерді қарсы алып алады. Иә, қарсы алып алады. Бірінші алдын ала звондаймыз. Звондағанда әкеммен енді былай телефонмен сөйлеспеймін, әжеме звондаймын. Келемін деймін, болды. Сосын күтіп алады үйден. Күтіп алғанда қатты еш нәрсеге сөйлеспейміз әкем екеуміз. Ол кісі телевизор көреді, өзі бір екі ақылын айтады, әжеммен бірыңғай сөйлесеміз. Атаң мен әжеңе жақын болдың деген. Ал енді дегенменен әсіресе ер бала әкесіне еліктейді ғой, қандай жағдай болса да. Жарайды, ажырасып кеткен шығар, бірақ дегенменен мынау менің әкем, осы тұқымның қаны менің бойымда бар деген сияқты. Осындай жерлеріне ұқсағым келеді, осындай жерлеріне еліктегім келеді деген сияқты. Жалпы мінезің
Анаңа тарта ма, әкеңе тарта ма? Жана, еліктеу туралы. Мен әкеме еліктегім келеді, мен жана мамам, ең үлкен ағасына, ағаларына еліктегім келеді. Ол кісілер өмірде бәрін көрген де, и андай да, өзінікін істеп алған адамдар ғой. Былай сол кісілерге еліктегім келеді, а былай әкеме енді анам айтады, саусақтарын ұқсайды, сөйлеген сөздерін ұқсайды, жүрісін ұқсайды, сондайларын ұқсайды дейді да, гені дейді ғой, сондай берген де, бірақ еліктегім келмейді. Неліктегің келеді? Өйткені болашақта мен, қазір мен әкесіз өстім, болашақта мен семья алып отқан кезде, Алла қаласа, ондайды мен, қандай жағдай болсын, мен баламды, әйелімді ешқашан тастамаспын. Сенің жағдайың жалпы өте сондай ерекшеле мен үшін қызық жағдай. Өйткені мысалы көбінесе, ата-анасы ажырасқан балалар әкелерін үлкен өкпемен өседі. Сенде ол өкпе анандай айтарлықтай қара қазандай емес. Сен жағдайды түсіндің. Әкеңді әке ретінде қабылдайсың, анаңды барыңда, нәріңде, сенеріңде сол анаң. Бірақ бір әкеңді түсінген сияқтысың, және айыптамайсың. Жарайды, тағдыр осылай болды. Бұл сендердің өмірің, мен сендер түсінемін, ешқандай кінәлағым келмейді, деген сияқты бір ойға келіпсің. Өте жақсы бұл негізі. Бірақ осы ойға келудің өзі белгілі бір жұмысты талап етеді. Қайдан келді бұл түсінік саған? Ешкімге кінә тақпа, өзіңе ғана сен деген сияқты. Анам айтатын. Енді, қалай айтсам болады. Енді әке жоқ-жоқ тәрбиесін көрген жоқпыз. Ол кісіге де андай бір сенім артатындай жоқ. Анам үнемі айтатын. Ешкімге қатты бауыр баспа, сенбе, алданып қалма, өзің өмірін өзіңе деп сөйтіп айтатын. Бірақ енді әкесіз өспедім деп айта алмаймын, өйткені оның әкемнің орнын басатын адамдар болды. Сондықтан ондай қатты өкпе әкеме жоқ. Может, жақсылыққа шығар дегеніз бір оймен келем де. Әрине. Сондай ойға келем, бірақ ешқандай өкпе жоқ. Болашақта егер мысалы сен отбасың құрып, балалы болып, кәдімгідей енді тілеген армандарыңа жетіп, қалыптасқан кезіңде, мысалы әкең балам, немерелерімді маған жіберіп тұрсаң, әлде мен де сендерге келіп тұрайын деген сияқты. Дегенмен жас ұлғайған сайын тартыласың ғой, балаларыңа тартыласың, туысқандарыңа тартыласың. Сондай кезде ешқандай бір мынандай төстен қағу болмайды. Жоқ, жоқ. Өзім жіберемін. Аталарына барыңдар. Ондай менде таспен атқанда аспен ат дейді ғой. Әрине. Ондай менде жоқ. Бұл жерде таспен атуда емес, тақтыр ғой енді. Ешқайсымыз қандай тағдыр бізге жазылып тұрғанын білмейміз, сондықтан біреуді кінәлау да қиын мысалы. Неге болмадың? Мүмкін енді көмектескісі де келген шығар әкеңнің. Мүмкін жағдайы болмаған шығар ол кезде. Өмірде кез келген затқа түсінікпен қарау керек қой. Жарайды, өстіп қалыптастың, бірақ еңбекке ерте араластың, жаңағы өзің айтқандай. Еңбекке ерте араласу жаңағы сабақ мәселесіне, оқу мәселесіне, тәртіп мәселесіне қатты әсерін тигізеді. Бұзық бала болып өстің ба? Жоқ, бұзық бала болып өскен жоқпын. Енді мен анам әкем сияқты ғой, ұрып тәрбиеледі, ұрсып тәрбиеледі, мынау болады, мынау болмайды. Бір қатал ма жалпы анам? Қатал емес, бірақ если мен болмайтын бір нәрсе істеп қойсам, сабаққа бармасам, үйде күтіп отыр ғой, күтеді ғой. Сондықтан андай еркелеп өскен емеспін, ерке болып. Демек ұратын кәдімгідей? Иә, ұратын. Өйткені мен көбісі балалар былай ғой, әкесіз өскен бала, әкесінің тәрбиесін көрмеген бала, анасының жаңағындай аяушылығымен, бір еркелігімен өскен бала, ол құтырып кетеді да, көше қаңғырып кетеді. Менде ондай болмаған. Мен көше қаңғырмаған. Тәртіп қатал болды. Тәртіп қатал болды үйде. Бір нәрсе болса, маман әлі келмей жатса, звондайды ағаларына, болып келеді үйге. Басып береді бірден. Қойып тастайды, сондықтан. Бір жағынан ерте жұмыс істеген, Аллаға шүкір, ерте есейдім да. Ерте қалай ақша табу керек екен, андай бір. Балан үй жақта жүрген бір проблемаларды ойламай, уже жұмысты ойлап, үйді ойлап, ақшаны қалай табу керек екен, соның бәрін ойлап, уже ой деген, ой сана деген басқаша ауысып кетеді да. Нанның қадірін біліп, бүгін мен ақша таппаса, қазір мен көшеде жүрмейін, одан айтады, жұмыс істейін, артық ақша табайын деген сияқты оймен келесің да. Мен ешқашан ерінбегенмін. Енді болады кей кезде, шаршаған кезде, андай, бірақ еріншек емеспін, жұмыс істеймін. Бірақ мама үнемі айтады ғой, сен намысшылсың дейді. Ешкім біреуден бірнәрсе сұрауға намысын жібермейді дейді да. Маған тартпағансың дейді.
әкене тартқансың дейді осы жерін. Енді сосын гені ғой деп жаба саласың солай мен. Түсінікті. Сөйтіп Алматыға келдің. Жаңағы мысалы шахтадағы жұмысты тастадың. Содан кейін білуімше айтарлықтай бір жұмыс болған жоқ. Yeah. Белгілі бір уақыт көлемінде бос жаттың. Қиын болды ма? Жалпы бос бір кеңістікке түсу ер азамат үшін әсіресе мынандай қалыптасу уақытында 18-ден асқаннан кейін мен не істеп жүрмін, мен кіммін, мен қайда бара жатырмын деген сұрақтарға жауап бере алмаған кезде қиынға түседі. Сол уақытты қалай пайдаландың? Енді мен Алматыға келген кезде жұмыс жүрген кезде шынымен жалқау болады екенсің. Жата бересің, ұйықтай бересің. Когда сен жұмысың бар, сен жұмыс істейсің, келесің үйге, амал жоқ та, жұмыс істейсің. Сен жата бергеннен кейін жалқау болады екенсің, бірақ қиыншылық көрдің. Қасымда енді сол кездегі достарым, Сержан, Данияр деген осы екінші маусым, солар болды да қасымда. Шамалы қол көмегін берді. Содан кейін уже бір жағынан проект болғаннан кейін жұмыс істей алмадым дұрыс. Үйге барам, кеш болады, кешкілік жұмыс қайдан табасың. Сөйтіп жүріп, қазір Құдайға шүкір жұмысым бар, үйім бар. Жай-жай алға қойған мақсаттарыма жетіп отырмын. Бірақ қиын болды шынымен. Сол кездегі достарым деді. Қазір достарың емес пе? Қазір енді арлас, енді баяғыдай бауырым, досым деген әңгімелер жоқ. Арласпаймыз. Не бұзды араларды? Бұзғанда өздеріміз бір мәселе бар. Оны айтпай қойсам болады, тигізіп тағы да ертең ренжітіп. Жоқ, тигізудің қажеті жоқ, тек қана себепті біз мысалы қаламдан да үнемі сұраймыз ғой. Не себеп болды? Біреуді жамандама? Қалай мысалы? Бағдарлама бітті. Араласып жүрдік, сонымен мен бөлек шығып кеттім, Данияр бөлек тұрады, Сержан бөлек шықты, сонымен арамыз үзілді. Әрқайсысы өз жолын таңдады? Мен оларды іздемеймін, ол мені іздеймін, сонымен... Суып қалдыңыз? Суып қалды. Бірақ енді былай бір ортада кездескен кезде сәлемдерің дұрыс? Иә. Дұрыс па? Дұрыс амандасамыз, иә. Баяғы кездерді еске аламыз. Иә, біз енді кезінде екеуміз қалымның екінші маусымында кәдімгідей шындығып, жаттығып, жаттығуларға бірге баратынбыз. Сол кезде біршама әңгімелестім. Сонда әлі есімде қойған сұрағым, мысалы осы спорт саласына келуге, бодибилдингке келуге, осы фитнеспен айналысуыңа не түрткі болды деген кезде сен айтқан едің. Мен бұл дене, маған туа біткен дене болған жоқ. Мен кезінде кәдімгідей апарық. Бердақ сияқты, өте арық бала едім. Дедің, осы спортпен шұғылданам деген бір ниетке, не алып келді сен? Ниетке алып келгенде мен ең бірінші спортқа берген, анам болатын, күреске берген болар. Бірақ үйтіп-үйтіп қашып жүріп, барып жүріп, тастадым, футболға бардым, футбол ойнадым, біраз жыл футбол ойнадым. Сосын енді баяғыда ВКонтакте агент деген болатын, сол кезде енді журналдар болатын, сол кезде көресің ірі денелерді. Мен әкемді осы спортпен айналысқан. Сондықтан мама анам айтатын үнемі. Гені ғой енді, сен әкемді осы спортпен айналысқан, сен де сол спортпен кеттің, өз-өзің денесіне жақсы, өз-өзің самовлюбленный дейді ғой, қарық болған дейді ғой, сондай болған дейтін. Енді бұл спортқа достарым алып келді, бар Сатпаев. Қазір олар менімен бірге бармайды. Мен үш бәріміз бірге бардық, бірақ мен қалдым осы салада, өйткені маған ұнады. Сосын осы мен кеттік. Бірақ осы фитнеске барып жүріп, болат шаршайсың. Болат бір результат болмайды, басқа спортқа ауысасың. Содан кейін басқа спортқа аяғында қайтып осыған келдім. Өзім өкінбеймін бұл спортқа келгеніме. Бұл спортта негізі адам денсаулығына қарау оңай емес негізі. Адам бір жерін бұзып алсаң, сындырып алсаң, или адам денесі қисық болып қалса тоже қиын да. Бұған подход керек. Сондықтан оны оқу керек, білу керек. Бұл тренерство отырасыңдар, сендер задание бересіңдер. Жоқ, біз оқимыз. Біз неше түрлі форумдарға барамыз, сертификатқа оқимыз. Врачтармен сөйлесеміз, басқа тренерлермен сөйлесеміз. Кәдімгідей сабақ өтеміз. Осы спортқа келіп, ұнады. Бірақ шынымен ана айтады ғой көбісі, ой, сендер өзіңшесіңдер, өздеріне қарақ болғансыңдар. Жоқ, иә, бұл спортқа келгеннен кейін дене өскен сайын шеттегі адамнан естисің, өсіп кетіпсің ғой, өсіп кетіпсің ғой, самооценка өседі. Сен уже басқаша адамгершілік адам болып қаласың, бірақ самооценканың өседі да, басқаша болады уже. Өзіңе сенімділік пайда болады. Сондықтан баяғыда мен
өз-өзіме сенбейтін. Айналыспай жүріп, былай угри болатын бетін. Жара-жара болатын, арық болатын, басым деу, денем арық. Осы спортмен қалай айналыстым, қалай дұрыс тамақтана бастадым, бетім тазарып. Үшін, біраз нәрсе көмек берді ғой денсаулығыма. Шындығына келейші мысалы, жарайды, бәріміз енді қандай Қазақстанда өмір сүріп жатқанымызды білеміз ғой, әсіресе кішкентай қалаларда аса көп уақыт өткізетін жерлер жоқ. Және ол қазіргі таңда үлкен мәселе елімізде тұрған. Жастар өседі, жастық жалынмен енді бірінде менің шұғылданғысы айналысқысы келеді, бірақ енді елдің бәрі сен сияқты спортты таңдап, дене шынықтары әнеден бүйтен деген шешімге келе бермейді. Өте аз ондай шешім қабылдайтын жастардың мөлшері. Көбінесе сол ішімдік, қыдыру, қыз, төбелес, қыздар деген сияқты осындай дүниемен кетеді. Түбінде әйтеуір сол заңсыз жолға түсіп кетеді. Я, кішкентай... Осындайдан қалай сақтанып қалдың жалпы, өйткені кіп-кішкентай қала, бәрі бірін-бірі таниды, уақыт өткізетін жер жоқ. Былай айтайын, мен ішіп та көрдім, көрдім оның бәрін. Аяғында түсінесің, оның бәрі жақсылыққа әкемейтін. Кені, мен андай адамда көшеде бір адам кетіп жатыр, мас. Мен андай бай, отырып ойға келем, мына адамға не жетпейді, не көрініп жатыр. Бір, өмір бір-ақ рет беріледі, ішпесе, жұмыс істесе бар, өз-өзіне қараса деген ойға келеді. Кішкентай қала, әрине, кішкентай қала, ешнәрсе, ешқандай дым қызық жоқ. Алматыда сияқтандай бір үлкен заведениелер жоқ. Бәрі бір-бірін таниды. Уақыт қалай өткізеді? Либо жаңағындай шет, шегет, либо спортпен айналысады. Осы екі ақ өмір, басқа еш нәрсе жоқ. Өйткені қазір қатты ешкім білім қуаламайды, қатты ешкім кітап оқымайды ғой қазір. Қазіргі жаста жүреді, қыдырады, уақыт өтсе болды, кешке дейін ұйықтап, келесі күні жұмысына барып, қайтып келесі күні бастаса болды. А менікі оны көрдім мен, қыдырдым да, іштім да, темекі де шектім, көрдім, болмады. Оның бәрі. Содан кейін осы спортқа келдім. Ұнады. Сондықтан сол бүкіл уақытымды. Бір жағынан не істейсің де жата бересің, жата бергеннен не пайда? Лучше спортқа барайын, шынығайын деп сондай бір шешім келдім. И күнде бара беретін болдым. Сонымен бір айтады ғой, бір привычкаға қалыптасып кетеді да адамға. Түсінікті. Қалауымның қатысушыларымен тікелей байланыста емеспін дедің. Оның үстіне мысалы кеше өте жақын достарыңның өзі бүгінгі таңда мысалы бір-бірімізден алыстап кеттік дедің. Дегенменен бұл жерде өзіңнің бойында бір шикілік бар деп ойламайсың ба? Неге мысалы кейбіреулері ойбай қалауымға қалай келдік, тура солай әлі күнге дейін біз бәріміз бірге жиналып араласып. Қазір бүкіл қатысушылардың арасында айтып жатсың ба, әлде жаңа аралас жүрген достарымды айтып жатсың? Бүкіл қатысушылармен мен енді сұхбаттасып жатырмын ғой, бәрінің ондай мәселелері жоқ. Енді мен андай адам ғой, бір сеніп қалам, алданып қалам, бір нәрсемді бере салам. Ол мәселен өздері біледі, мен жақтан жаңа жақын достарым деп жатсың ғой, жақын достарыма мен жағынан шекілік ешқандай жоқ. Мен сеніммен оларға қарап, сеніммен бір шаруа істеп едім, ол шаруаны олар дұрыс атқара алмай қалды. Сенімді ақтай алмай? Достықты бұзатын не ақша, сондықтан сондай бір мәселелер боқ болды. Түсінікті, бірақ дегенменен бұл да бір өмірлік мектеп, ары қарай өзіңді... Қазір мен ешкімге сенбейтін болдым. Бірақ ол да дұрыс емес қой? Жоқ, дұрыс емес дегенде былай ғой, сен достарың жоқ Алматыда айтты, мен достарым жоқ Алматыда. Бар араласатын жақсы балалар. Өйткені қазіргі жаста мен 27-ге келем да, бұл жаста мен дос таба алмаймын. Дос деген анау кішкентай қаладан, кішкентай кезден өсіп келе жатқан ол досың. Осы уақытқа дейін сен қиыншылығында бірге көріп келе жатқан, қуанышында бірге көріп келе жатқан ол дос. А қазір бұл жай таныс та, сондықтан мен қазіргі жасқа келіп сонда шешім келді, ешкімге сенбеймін, сәлемін үзу болды. Ешкімге зияным тимесін, мүмкін болған шығар. Дос, қазір мен өзім айта аламын, дос бұл жаста мен дос таба алмаймын. Өйткені, тем более біз үлкен қалада жүрік Алматыда, бұл жақта тем более ешкімге сенуге болмайды. Ал енді қарашы, өзің айттың ғой, Алматыға келдің, ақша жоқ, тіреп тұрған ешкім жоқ, бұл жерде достарың да жоқ. Ақша да бітті. Не істедің сондай кезде? Қиналдық. Қиналдық болғанда шешім жолы қандай? Не істедің? Достарым көмектесті. Таныстарың осы жақта? Жоқ, ар жақта. Ар жақта. Өзім достарым. Ақша жіберіп тұрды ма? Көмегім беріп тұрды. Солардың арқасында өйтіп қазір. Солардың арқасында ғой келген. Анамның арқасында бар. Шын айтайын, көбісі айтады ғой, анамнан ақша алмаймын.
анамнан ақша алмайтын, бірақ жіберетін өзі. Уайыммен жіберетін де. Ал қазір сен жібересің бе маған ақша? Қазір әлі жібермеймін, бірақ аяғыма тұрып алғансын. Сен жалпы өзің қалауында жүрген кезде болашағымды Сәтпаев қаласында көрем дегенсің. Анамның қасында. Жарыммен, иә. Жарыммен деп. Бірақ дегенмен сенің мақсаттарың мен армандарыңды орындау үшін дегенмен үлкен қала қажет. Сәтпаев қаласында ол Сәтпаев жерінде Сәтпаев емес. Енді біз облыс Қарағанды облысы ғой. Қарағанды облысында үлкен деу қала. Әрине, өте үлкен. Қарай көшеміз бар деген ой бар. Қарағандыға ма? Иә. Қарағанды жаққа. Иә. Қарағандының өзіне. Бірақ Қарағанды да жеткілікті бір үлкен қала емес деп ойлаймын сенің жоспарларың үшін. Енді мен анамды тастап кете алмаймын, мен анам келмейді Алматыға. Неге? Туыстар жоқ, бауырлар жоқ, енді үлкен кісі түсінесіз ғой. Ана үйге барып шай ішкісі келеді, ағасының үйінен, жеңгесінің үйіне барып шай ішкісі келеді, бір отырғысы келеді. Бұл қалаға келеді, ешкім танымайды, ешкім жоқ. Үйде жата беремін ба деген бір оймен келеді да. Сондықтан үлкен қалаға келмеймін, таныс жоқ жерге. Ал қарындасыңның армандары жоқ па мысалы үлкен қалаға кету? Бар. Ол да сол осы жақын келген кезде Алматы ұнады, келгім келеді деген бір анам бір ойға келген, осы жақтан бір резюме жіберіп жұмысқа қарай деген сияқты. А, демек анаң ақырында бақырында болды көніп келе жатыр. Иә, көнеді. Демек, мен анам жас қой, мен 18 жасында туған, қазір 40. Соны айтам. Өзі мысалы қарт кісі емес, кәдімгідей жап-жас келіншек дегендей. А, демек үлкен қалалардың бірінде өмірін жалғастыру мүмкіндік бар. Мүмкіндік бар, иә. Түсінікті. Қалауыңнан ақыр махаббатыңды таба алмай кеттің. Таптың ба өміріңді? Өмірде сөйлесіп жүрген қызым бар, енді қазір қатты жақын араласамыз. Бар деп айта алайын. Енді уақыт көрсетеді ғой, енді біз араласып отқанымызға. Енді шамалақ уақыт болды араласып. Үлкен сөйлегім келмейді. Иә, үлкен сөзге келіп жүрім, ойбай жақсы көремін, сүйемін деп айтпай қояйын. Сөйлесіп жүріп. Ғашық болдың ба өмірде? Ғашық болмадым. Мүлдем. Себеп? Себеп? Енді былай ғой, себеп. Мен жаңа айттым ғой, мен 15 күн жұмыс істейтінмін, 15 күн демалатын. 17 жасымнан 24 жасыма дейін жұмыс істедім. 15 күн барамын жұмысқа, жұмыс істеймін бітті. Комнатаға келемін, демаламын, үйге келемін. Ондай менде қыздарға жүру жаңағыдай. Спортзал, достарыма, үйде. Ондай уақыт өткізім келген жоқ та бір. Қызбен жүріп, бір сол уақыт бөліп дегендей. Может, сол да себебін тигізген шығар қызды жаңағыдай. Бір сөзбен айтқанда, орысша айтсақ, не до этого было? Түсінікті. Өйткені мен 15 күн жұмыс істеймін, 15 күн өтпейді да жұмыста. Үйге келемін, тағы да бір қызбен жүруге уақыт бөлгім келмейді да, лучше мен қыдырып алайын, балалармен спортзалыма барайын, сондай бір оймен жүрдім да, сөйтіп 5 жыл өтіп кеткен ғой. Түсінбей қаласың. Азиз, енді қараш, қазір айналысып жатқан дүниең ол фитнес тренер, иә? Адамдарды арықтатасың, шынықтырасың, сонымен айналысасың. Өте терең мамандық бұл негізі. Өйткені бұл жерде мысалы өзіңде жақында ғана айттың, мысалы бодибилдинг денсаулыққа пайдасы да бар шығар, бірақ сонымен қатар зияны да бар бір спорт түрі. Кез келген спорттың зияны бар ғой, енді... бірақ дегенмен мысалы оны мен дұрыс айналыспасаң, онда... Өзің тренерсіз айналыссаң, әрине сен упражненияларды білмейсің. Жоқ, мен мысалы білем, кейбір тренерлердің өзі, тіпті Арнольд Шварценеггерлердің өзі, айдык үлкен әлемдік деңгейдегі бодибилдерлер болды ғой, бірақ дегенменен денсаулығына қатты әсер етті болды. Енді ол профессионал, ол 4 рет инфаркт алды. Олар профессионально айналысқан, олар біз мен енді қатты профессионально айналыспаймын. Ол спортында қара жолы болады, дене өсірудің қара жолы болады. Химиялық тәсілдермен бұлшық етті шынықтырады. Өйткені адам денесі сондайға. Сен өмірі сондай тәсілге жүгініп көрдің бе? Жоқ. Мен байқап көрейік деп. Протеин дегендей сондайлар іштім. Ондай жаңағыдай химиялық тамақ қой бірыңғай. А олар енді профессионально айналысқаннан кейін олар әрине ауыр салмақ көтереді. Өйткені мен өзім ойлаймын да, адамның бұлшық еті ондай дәрежеге өсу мүмкін емес көмексіз. Өйткені мысалы мына қолының бұлшық етінің өзі менің басымнан үлкен, ол қалу мүмкін емес қой. Әрине, ол қара жол, ол көрініп тұратын нәрсе ғой.
Жарайды, бірақ ол бұлшықетті қоя тұрайықшы, мысалы, үнемі ауыр салмақ көтересің, енді бұлшықетіңді шынықтыру үшін ауыр салмақ көтеруге тұра келек. Үнемі ауыр салмақпен жұмыс деп үйреніп қалғаннан кейін, әйтер күндердің күн, бір күндерінде омыртқа шындамайды ғой? Жоқ, үнемі ауыруларға келеді. Қалай айтсам, бұл спортта ауыр көтеру емес мәселе. Бізде бөлінеді бодибилдинг, пауэрлифтинг деген бар. Пауэрлифтинг ол ауыр көтеру. Біз кішкентай салмақпен де дене өсіре береміз. Кішкентай салмақпен де дене өсе береді, оны қатты ауыр алмайсың. Мен ешқашан қатты ауыр салмақ алмаймын. Бір анда-санда бір қызық біткен кезде аламын, а былай одан өспейді дене, одан күш қана өседі да, сен күшін. А былай кішкентай салмақпен, тренажермен ол өседі. Азиз, бұл адамның денесін бір қалыпқа келтіру деген сөз тек қана жаттығумен шектелмейді. Мен мысалы оны өзім біраз тереңірек үңілгеннен кейін түсіндім де. Бірақ кейбір осы фитнес-тренерлер бір гарантиялар береді, мысалы бір айдың ішінде осындай тастайсың, бір айдың ішінде бұлай боласың деген сияқты. Әуелі салмақ тастау немесе салмақ алу тамақтанудан басталады. Өзіңді сезіп көрдің ғой? Иә, жаттығу ол тек қана сол тамақтану арқылы алған результатты кәдімгідей бекітіп тастау. Сол үшін сен жаттығасың. Енді жасыратын несі бар, өзімде де бар ол қасиет. Мынан жеуге болмайды деп тұрса да, енді қонаққа шақырады, беш бармақ тұрады алдыңда. Ойбай, ана жерде майлы қазы, оны қалай жемейсің? Жейсің бәрібір. Бірақ содан кейін анжаққа барғаннан кейін бір нәтижеге жетуің қиындап қалған кезде мотивацияң түседі. Мен жаттығып жүрмін, күнде жүгіремін, күнде үйтем, бүйтем. Сонда тастағаным бір екі килограмм. Өзің жағынан көрмейсің. Өз жағынан көрмейсің бірақ. Қойшы осын деп тастап кетесің сонымен. Сен мотивацияны қайдан аласың? Осы бұл спортта өйткені үнемі тұрып, мен жаттығу залына барам деген бір не керек. Мен мотивация деген. Түрткі болу керек. Мен өзіме бір цель қойдым. Сол цель мен мотивациям ғой. Мотивация кергізде болады, өшіп қалады. YouTube бар, YouTube-қа кіресің, неше түрлі роликтарды көресің. Өзіме бір қойған бір мақсатым бар, мен телефонға қойып қоямын. Тренировка барым келмеген кезде көремін де, мен бұндай боламайын ба деген бір мақсатпен де, мен осыған жетем деп айтып едім ғой өзіме деп. Мен ешкімге айтқан жоқ, мен осындай боламын деп, мен өзіме айттым да. Өзіне айтқаннан кейін, өзің сөзіңді өзіңе ұстамағаннан кейін сен біреуге сөз бере алмайсың да. Сондықтан мен өзіме айттым да, и менде ол қандай болады, істей берген нәрсен бір привычка сияқты болып кетеді да. Әдетке айналады. Әдетке айналады. Бірақ әзіз қараш, сен жаңағы арманың анаңа қамқор болу, отбасыңды өз қолыңа алу, ертең қарындасың мысалы тұрмысқа шығамын деген кезде ұзатуды өзің жасап беру деген сияқты, кәдімгі үйдегі еркектің рөлін анаңнан алып өзіңнің қолыңа ұстау. Керек пе? Міне қаражат дейтіндей дәрежеге жету үшін. Бірақ фитнес-тренер болып, мысалы, керемет бір ойбай мультимиллионер болып кетті деп дәрежеге жете алмайсың негізі. Ол күнделікті бір қаражат алып келеді. Иә, мүмкін кейбір мысалы күнделікті 9-дан 6-ға дейін жұмыс істеп жүрген офистік қызметкерлерден кішкене көбірек шығар ақшасы. Бірақ керемет байып кетесің деп ешкім айта алмайды. Ол күнде мысалы сен өзің жаңағыны айтып отырғандай, мысалы бір жарақат алып қалдың, немесе денсаулығыңмен бір мәселе туындап қалды, бітті, сенің табыс көзің жоқ. Демек сен күнде таңертең тұрып жаттықтырсаң, онда табысың бар. Жаттықтырмасаң, табысың жоқ. Осындай салада болашақта мүмкін өзімен өзі ақшаға келетін бір дүние құрастыруға, немесе сондай бір жұмысқа тұруға, немесе сондай бір мамандықты оқуға ниетің бар ма? Кәдімгідей табысқа кенелу үшін. Иә, әрине болады ондай бір ойлар. Кейбір кезде бір отырамын да, бір ой қойшы осы тренерствоны деп бір сынып қалатын уақыттарым болады. Бірақ енді бірінші қаражатты істеп алу керек бір нәрсе ашу үшін. Сондықтан ой болады. Ендіше былай қояйыншы сұрақты, сенің түпкі мақсатың қандай? Түпкі мақсатым, мен бір андай бір ұстанып аламын да, орысша айтсам болады шығар. Не хочу быть богатым, но хочу жить в достатке дейді ғой. Жеткілікті болса, бай болғым келмейді. Неге бай болғым келмейді? Білмеймін. Мен өзім сондай ішімде сезім да, бай болғым келмейді, бірақ Құдайға шүкір ететіндей қаржы болса, өзі табыс көзі болса жетеді сол маған.
ондай қатты бір бір шаңырағың болса, киім болса, киім, тамағым бар, жетеді сол, Құдайға шүкір. Байлық деген сен бәрі түп көміріміз сол жердің астына кетеміз, сол байлық деген жарайды, баланы қалады. Бірақ өзім ондай бір бай болғым келмейді. Ең үлкен арманың қандай? Ең үлкен арманым осыны жасасам болды, Азиз өзін қалыптастырды деп айта аламын дейді. Жұмыс жағынан ба? Кез келген. Ең үлкен арман мысалы бұл өмірдегі. Ең үлкен арманым ата-анам, анам мен үшін бір ұялмай бір жерге барып, мен ұлым дейтіндей айтып отыратын бір сондай бір анамды бір анам мен жеткізгеннен кейін қазіргі мен мәселен, мен анамды жеткізу енді. Анамды аяғын жылы суға салу сондай бір мақсат. Менің ойымша, қазір де жеткілікті сияқты. Жеткен сияқтысың бұл мақсат. Енді біріншіден, анаң саған қарап ұялмайды деп ойлаймын. Менің ұлым деп елдің бәріне көрсетіп мақтанатындай бір кішкентай болса да дәрежедесің дегім келеді. Иә, үйге келін түсіресің, қолын жылы суға маласың, болды сол. Сол қазір басты мақсатым бай. Жұмыс жағын айтатын болсақ, енді білмеймін, мен қазір нәрсе айтпай қойын мақсатым. Мақсат дегенде қазір осы тренерствоны жалғастырып, ары қарай бір фитнес зал ашып, ол да бір жақсы бизнес. Сондай бір ойлар бар. Осы сүйікті әдетіммен кәсіпті біріктіріп, бір пайда табысқа кеңелсін дейсің ғой. Түсінікті, рахмет ашық сұхбатыңа. Қазір бізде 20 минуттан кейін қалауым сен бағдарламасы басталады. Айтпақшы, мүмкін сіз эфирді көрген кезде қалауым сен бағдарламасы өтіп кетуі де мүмкін. Бірақ бүгінгі ашық сұхбат үшін саған үлкен-үлкен рахмет айтқым келеді. Көздеген мақсаттарыңа, армандарыңа міндетті түрде жет. Өйткені сен қазір шаңырақтың жалғыз еркегісің. Саған сеніп тұрған қарындасың бар, анаң бар. Олардың болашағы сенің қолыңда. Мысалы, жаңағыны өзің айттың ғой, анамның басына қиын күн түскен кезде өзің қалыптастырған ағалары болды, және сол ағалары бізге әкенің орнында баса білді. Солар бізге тәрбиені де бере білді. Және де ешқашан бізді ешкімнен кем ұстаған жоқ. Елде болмаған затты бізге әперетіндей дәрежеде болды деп. Ертең, әрине, ондай күн тумасын деп тілейм, бірақ туған күннің өзінде бұл шаңырақтың жалғыз ағасы сенсің, жалғыз әкесі сенсің, жалғыз еркегі сенсің. Саған деген үміт артып отырған анаң мен қарындасың, және де оларда басқа мүмкіндік жоқ. Сен болмасаң, онда ештеңе де болмайды. Осы ойды үнемі есте сақтап, ертең бір 2-3 жылдан кейін тағы да интервью ұйымдастырып, сол жерде, сол кезде келген кезде Азиз кім деген кезде толықтай сенімді ауыз толтырып, көңілді толтырып, үлкен бір мақтанышпен жауап беруіңе тілектеспін. Рахмет.